70 жастағы Кәкен Маматов үшін жолаушыларды тасымалдап, ақша табу отбасын асыраудың жалғыз жолы. Ол қала көшелерінде 40 жылдан бері такси жүргізуші ретінде қызмет етіп келеді. Өткен аптада бірінші Алматыдан отырған екі жолаушы бассыздық танытыпты. Просто остановил, я говорю, садись. Бірінші Алматыдан бір жолаушы тоқтатты. Бағасында ештеңені келіскен жоқпыз. Жолда тағы бір адамды менің әріптесімде отырғызуды сұрады. Ол маған куәлігін көрсетіп, айыппұл саламын деді. Мен одан ақша алмағандықтан айыппұл төлемейтінімді айттым. Зейнеткердің сөзінше екі жолаушы өздерін мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерімін деп таныстырған. Кәкен Маматовқа патент жоқтығына айыппұл салынбас үшін 1500 теңге беруін талап еткен. Ақсақал арсыздық танытқан қос жолаушының аты жөнін айтудан бас тартты. А вы после того, как они сказали штраф платить, вы никуда не обращались? Нет, зачем? Я их просто послал и все. Қазіргі таңда жалған қызметкерлерден жапа шегіп шағымданған ешкім жоқ. Бір айыппұлды төлемеймін деп құтылса, кейбіреуі сұраған ақшаларын бергенін айтады. Разговоры вот такие же, да, что ездит, подсаживается там, адрес называет, а потом предъявляет документы. Қалалық мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлері 5-ші қарашадан бастап заңсыз такси жүргізушілеріне рейд жүргізе бастаған. Мамандардың айтуынша, қазір жолаушы тасымалдаушыларға арнайы дайындалған ақпараттық қағаздар таратылып, түсіндіру жұмыстары атқарылуда. Сондықтан егер ондай жолаушылар кезігіп, айыппұл талап еткен жағдайда бірден мемлекеттік кірістер департаментіне хабарлау қажеттігін айтуда. Айыппұлды орнында төлеу деп айтуы мүмкін, бірақ салық органы ондай мүмкін емес, өйткені орында төлейтін айыппұл жоқ бізде, ондай қызмет түрі. Ол мемлекеттік кірістер департаментіне, басқармаларына келіп, сол жерде ғана төлеу керек. Оларға өзінің керекті құжаттарын береді төленген туралы, ал қолма-қол ақша беру деген ондай мүмкін емес. Алматыда жыл басынан бері 269 такси жүргізушісі жеке кәсіпкер ретінде тіркелген. Ал жалпы қалада ресми түрде жұмыс істейтін 2717 темір тұлпар тізгіншісі бар. Түсіндіру жұмыстарынан кейін тағы 300 жүргізуші тіркелуге өтініш беріпті. Перизат Көмекбайқызы, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.